қаншама өзінше ол дейді. Бұмен сөйлесу мүмкін емес дейді. Қалай көріп отқан өте маңызды ғой, қалай отырғандары. Біз мысалы қарапайым мектепте бір балалар арчақта отырады, олар нашар оқымайды, олар нашар оқығанын арчақта отыр деп ойлаймыз ғой. Негізі олар арчақта отырған ең нашар оқуды оқып отыр да. Қаныш Мырзаға не сенімділік берді деп ойлайсыз? Іште. Мен білемін не әсер еткен. Ақша. Мысалы орыс тілді аудитория біліктілігі төмен болса да, қазақ болсын, орыс болсын, орыс тілді болған үшін анадай бір керемет сенімділік бар өзінің ісіне, тірлігіне. Өткенде бір есепті көргенмін, аяқтағаным бар, аяқтамағаным бар. Жалпы Алматы университеті оқыдым да, Алматыдағы неге. Қазақ тілділерде самооценка өзін өзі бағалау төмен. Мына бағдарлама басталмастан бұрын айтып алайық, бізде қазір өткендегі қабыл ағамның сұхбаты мықты болды, керемет болды. Міне қазіргі міне эфирге шықты. Бұл эфир бізде қазір мен айтайын, уақытын дұрыстап айтайын. 29-ы күні кеш сағат 8-де шықты. Значит, қазір уже бітті не? Бұйырса. Құдай қаласа, не шық бітті, а это жарыс бітті, конкурс бітті. Бұл конкурсты енді Құдай қаласа біз жинақтап осы аптаның ішінде мен Инстаграм парақшамда жүргіземін. Сондықтан Инстаграм парақшама кейбір адамдар байқаймын, түрлері жаман. Менен умыр аутқысы келеді, маған бірақ не подписаны. Обидно. Смотрите, обидно. Обидно. Сондықтан менің парақшам міне. Бұл парақшама тіркеліп алыңыздар. Аптаның ішінде, Құдай қаласа, может, сәрсенбі сәтті күні ма, мен ойнатамын оны. Бірақ оны қалай ойнатқанның несі, ережесі қатты қиын нәрсе емес. Комментариядағы, біз комментариядағы нені аламыз, сандарды аламыз. Например, 1300 комментарий болса, рандомно біз бір санды таңдап аламыз. Например, 936 деген. 936-шы комментарияға барамыз. 936-шы комментарияның шарттары бар. Түсінгенің жайлы кемі үш сөйлем бол, үш сөйлемнен құралған басылар аяқ сөйлем болады. Бірақ ауыма Алла разы болсын бір нәрсе деген болатын болса, ол жатпайды. Значит, мен келесі комментарий іздеп, үстіп мен бір жақсы комментарий тауып аламын. Жақсы комментарий тауып алып, мен бір үш резервный комментарий жасаймыз. Үш резервный комментарий жасаймыз. Не үшін? Ол кісі еще Инстаграмда бөлісуін болу керек. Ол шарттардың бір айтылған. Бұл шарттардың бәрін біз түсіріп, монтировать суббота күні біз анықтап бергенімізбен, бірақ неде бұның видеосын Құдай қаласа келесі шығарымда да салатын боламыз. Сонымен Омыраның темасы біткен шығар, бағдарламамызды бастайық. Ескендір Мырза, енді өзіңізге сөз бердік. Бір ерекше тақырып ұсынып жатыр. Қандай тақырып бүгін? Орысша айту керек сияқты, түсінікті болу үшін. Самооценка. Өзін өзі бағалау. Бағалау деген сөз, бірақ ұғым ашпайтын сияқты да. Самооценка. Мынандай бір екі блок көріп тұрмын да, екі бөлім. Жоқ, бүйтіп айтайыншы, самооценка не үшін маңызды, бағана айтып отырсыз, самооценка. Біріншіден, бұл тақырыптың өзектілігі. Бұл самооценканда бір жай бір болмашы әңгіме емес, бұл самооценка самоуважениеге алып келеді, өз өзіне деген құрметке. Бұл түбінде өзін өзі басқару, самоконтрольге алып келеді. Қарапайым дүние болып көрінбеген. Біздің мысалы күнделікті істейтін ісіміз, мен осы туралы бір мақала оқып жаттым да, мынаны ойладым да, бәріңіз осы тақырыпты жұмыс істеген адамсыздар, осы салада біраз күш жұмсағансыздар, энергия жұмсағансыздар. Неге осымен аудиториямен бөліспеске? Бұл кез келген аудиторияға өзекті тақырып сияқты да. Енді мынандай бірінші бөлім самооценка деген не? Қалай көріп тұрмыз, осыған бір анықтама беріп алсақ. Одан кейін сол самооценканы дамыту үшін, қалыптастыру үшін, немесе жалпы бар болу үшін не істедік? Кім қандай амал қолданды? Негізі жаңа жақсы айттыңыз. Негізі самооценка деген нәрсе бізге әдетте бір әйелдердің тақырыбы сияқты көрінеді ғой, мысалы үшін әйелдер ас бөлменің иә сол темада кухняда сөйлесу керек. Самооценка туралы егер айтатын болсаң там как будто бір слабый әңгіме сияқты болып естіледі да. Так бір тоқтап келісіп алайық, мынаны қарайықшы. Біз қазақ тілі контентті дамытушы үлкен компания емеспіз иә. Біз қазақ тілі үшін жанашыр болып жүргендей бір андай бір құр фантазический әңгіме айтқымыз да келмейді. Біздің мақсатымыз қандай? Біздің мақсатымыз қазақ тілінде пайдалы контенттің көп болуына қызмет жасап жай ғана. Біздің жұмысымыз. Оған уақытымызды бөліп отырмыз, ақшамызды бөліп отырмыз, ресурсымызды бөліп отырмыз, командамызды бөліп отырмыз. Бірақ сіз почему-то осыған не подписаны болсаңыз, қазақ тілді контенттің дамуына қолдамай жатырсыз. Біз жұмысымыз деп отырмыз, сіз істемей жатқан сияқтысыз. Егер жазылмаған болатын болса, подписка егер қызыл болып тұрса, онда басып қазақ тілді контенттің дамуына көмектесіп қойыңыз. Төменде күтеміз. Не істедің деген болса, негізі андай бір өз өзіңе сенімділік деген, мысалы үшін өзіңе сенсең ғана әрекет жасай аласың ғой, сенбесең әрекет жасай алмайсың. Адам енді сенім жақсы бұрдыңыз, өзіңе деген сенімділік деп алған қазақи сияқты. Иә. Абай айтады, өзіңе сен дейді, өзіңе ол енді ол бір мотивациямен шықпайтын әңгіме, бірақ өзіңе деген, то есть мен надан білемін да, өзім енді мен әлі пока ғалым емес, бірақ скоро ғалым боламын сіз сияқты. Мына когнитивно поведенческая терапия ғой біздікі ше. КПТ деп аталады. Когниция деген ойлану, поведение әрекет, то есть ойдың әрекетке әсері, әрекеттің ойға әсері де біздің зерттейтін үлкен сала. КПТ деп аталады. Сол сияқты мынау сен өзіңе деген сенімділіктің бар жоғы ол әрекеттен білінеді да. То есть оның маркері, оның ПЦР-і оның нәрсенің әрекеті ма? Ол әрекет. Әрекет қандай болу керек сонда? Жүрістен,
отырыстан, дауыстан, бәрін. HR'dan bir dünya masal kusunayız. HR'da adam ümitker keledi, o interviewden ötügen. Sözüm, mündettir de, burun öt körgen bolsanızlar, küttüret. Kütüresiz de, interviewe kirgen gidin. Negizde interview siz kütüp oturgan kezde basılat, deyip de, sizin sırtınızdan bakılıp bastaydı, siz kalay otursuz. Sözüm, jana, birler bol mümkün bitip oturat, jana, mesela Kulan Mırza sıyaqtı özünde, sen de kendik. Birler bitip otur mümkün, ja, ol, jana, senimsiz otursuz da, high pose, low pose, deyip böyle tanışın tülünde. Marker ekendigin, көрүнсө экендигин же. Кейин мисалы мындай болду. Мисалы азыр жерде отсак, мисалы Кунаш мырза келетсе, Кунаш мырза экен да, даусун да билмесек те, естимесек те, көрмөсөк те, окс экен билебиз, анан жүрүсүнөн да. Бул да бир сенимдиктин нышаны го. Кунаш мырза деп отурайын мен. Оо, мактан, мактан. Жок, жок, бунун үчүн, жок, бунун аракеттен басак. Жок, бунун бир жакшы жери, бул КПТ деген аго. Когниция, ой, аракетке сөз эдет. Аракет ойго сөз эдет. Керисинче. Керисинче жумуш дейт да. Қосасың ба оны? На МКД деген кісінің TED лекциясы бар. Бұл көрермендерге қатысты деген мысалы, қазір көріп отқан болса, жатып отырып тұрып, қалай көріп отқан өте маңызды ғой, қалай отырғандары ше. Сол жа МКД-дің мынандай не болады? Адамдардан сілекейінен тест алады. Қанша тестостерон бар екен, қанша кортизол бар екен анықтау үшін. Біз қателеспесем бұны бөліскенбіз, бірақ артық етпес. Айталық бір кісілерде тестостерон жоғары, өзіне сенімді кісілер. Кортизол жоғары, өзіне сенімсіз кісілер. Сөйтіп жаңағыдай отырғызады ғой. Әдетте отырмайтын кісі, жаңағы сіз ауыз тұрып отқан сияқты отырсат, 2-3 минутқа. Қанаш, 2-3 минутқа. 2 минуттан қайтадан тест алса, өзіне сенімді болып отқан кісі де тестостерон өсіп кеткен ғой. Алдын төменеді. А өзіне сенімді болып отқан кісіге керісінше бүйтіп отырып қояды. Тестостерон алады, кортизол өсіп кеткен де. Түсіндір алдым ба? 2-3 минуттың ішінде. Яғни, бағана Қуаныш мырза айтқан, ой мен дененің арасындағы байланыс, өзара себеп-салдарлы байланысы тез ауысады да. 2 минуттың өзі әсер етеді екен. Біз мен мектепте, университетте істеп көргенбіз, оқушыларға отырғызып көрдік. А бұл құр эго болса не болады? Мысалы, мен эгода емес қараңыз, мәселе бұл біздің ана әрекетіміз әсер ететін деген ғой. Біз мысалы қарапайым мектепте бір балалар арт жақта отырады, олар нашар оқымайды, олар нашар оқыған ең арт жақта отыр деп ойлаймыз ғой. Негізі олар арт жақта отырған ең нашар оқыды, оқып отыр да. Оларды алдына отырсы жақсы оқиды олар негізі ше. То есть ана әрекеттің ойға әсер ететіндігі. Жалпы өзімді қабылдауға, өзіме сенімділік әсер ететін. Бірінші концепт мынау ғой. Ой, әрекет екеуі взаимосвязаны да. Әрекеттен ой туады, ойдан әрекет туады. Сіздің айтып отырған затқа келетін сияқтымыз қазір. Егер андай болуы мүмкін. Тым өзіңе артық сену. Менде жақындағанда болды. Бұл эго сияқты. Иә, жақсы жерді бітіріп келген, шетелде оқып келген енді слишком өз өзін көтеріп тастаған да. Ол негізі ондай емес. Ей, жақында ғана қатты көп ақша таба бастағаны да. Жоқ, әке, бұл өте бұл қара, мына ғой, бұл керемет нәрсе. Бұл болатын нәрсе, бірақ өмір өмірдің бір шапалағын негізі ол жетті олар. Бірақ жақсы жерді бітірген кісі менің ойымша бүйтіп жүрмейді қатты көп. Ой, есімді қараңыз. Мен ол нәрсені байқадым. Мынандай тренд байқадым еші. Егер ол бүйтіп жүрсе, жақсы жерді бітірмеген ол. Енді ол жақсы бітірмеген. Иә. Жоқ, негізі ол жақсы жерді жаман бітірген. Өзіндегі былай психологиялық түрде айтсақ, ол өзіндегі травмасын солай компенсировать етіп жүр ғой өзі. Солай өзінше болып жүргенмен. Жоқ, мен жақсы жер дегенде былай түсініп тұрмын да, ол білім беретін жер болса. Білімі бар адам таңдайсымайтын сияқты. Мектеп бір зат қосылайын. Ана Немат Келімбетовтің несінде? Бермейді. Мадрасы. Өз тақырыбын қойып алды. Не үшін тақырып қойып алды? Бұл кісіге Гемба подкаст екі деп ашып алу керек қой бұл кісіге. Бермейді. Бермейді тақырып. Бермейді. Тақырып не үшін қойып? Марғұлан аға айта берсеңіз. Өзіңіз айтқан мағаның бар ғой. Сондай айта бересіз. Абзалдық әліппесі деген кітапта ана бір мысал күшті да. Басында жемісі бар ағаш салбырап тұрады дейді да. То есть бір алдың сәлін да. Білім бар болса мүмкін ондай болмайтын бет деп жатқаным ба? Жоқ, бұл эго деген нәрсе бар ғой. Блин, жоқ, бұған кейін келейікші. Қазір нені ашайық, самооценканы ашайық. Самооценка сен халықта өзінше болып кетті деген бар. Иә. Ана ол өзінше мысалы ше. Ол осы самооценка келе ма или ол эго кіріп кетеді ма? Ол да баға ғой. Бірақ самооценка емес сен. Жоқ, ол әрекет нейтральный ғой, ол баға бере тұр ғой. То есть мысалы сары көйлек деген өзінше. Мысалы айтады, Қуаныш жұмы өзінше ол дейді. Ол мен сөйлесу мүмкін емес дейді. Мысалы маған көп адамдар жалпы мен мысалы суретке сүйші дедім түспей қой да иә суретші өзінше болып кетті мысалы да яғни сіз ол самооценкаңыз жоғарылаған бұл жоқ мысалы андай болмау енді андай болған мен терлеп тұрмын үстімнен иіс шығып тұр мен анау кісіні құрметтегеннен кейін ол сезбегені қалайтын шығар потому что мен спикермін ғой например ше не деші ол білмейді да оның артындағы историяны ше қандай ниетпен құрметтеп тұр ғой өзіңіз неприятный болғаннан ба жоқ маған неприятный может оны құрметтегенім шығар потому что енді мен бір рет андай болғанда мен бір баяғыда бір сахнада ма шыққан кезде айтпай ақ қояйын бір кісі музыкант па бір нәрсе болды сахнадан шықты суретке түстік во первых су болып тұрды бірінші неприятный нәрсе екіншісі ол жұмыс істеген адам ғой ол там душқа түсіп таза болып не қылса да ол тердің аты тер да адамда шығады ол есте мысалы үшін мен вокалда қатысқан кезде мен білемін оны ше адамда может неприятный нәрсе шығатын шығар содан кейін мен спикерде солай болады и мен қойғанмын да блин лучше наверное керек емес шығар может до может потому что қарасаңыздар батыстағы не жерде фото түсуге отдельно іс шара ол адам киімін ауыстырып сөйтіп келеді да фото түсетін жерге ше бізде сәл ол жағын білмейді да мен спикер болғаннан кейін менің ниетім білмейді сырттан солай көрінеді мысалы үшін жаңағы не сияқты ғой қараңыздар
Neyde, әуежайда, неде, самолет айтады, егер де сен қауіптің жаңағы турбуленске түсетін болсаң, бірінші масканы өзіңе тақ, екінші балаңа тақ деп айтады. Бірақ негізі есі дұрыс адам бүйтіп істемейді ешқандай. Не үшін айтады? Өйткені есі дұрыс адам бұлай істемейді. Есі дұрыс адам бірінші баланы істейді. Балаға маскан береді. Өйткені мейірім бар. Бірақ әрекеттің өзін алсаң, оңбағандық әрекет та негізі, эгоистік әрекет. Әрекеттің өзін қарасаң. Бірақ ең соңында сен балаға істейтін болсаң, өзің талып қалуың мүмкін, бала в итоге ештеңе істемейді. Ал сен бірінші істейсің, бала талып қалғанның өзінде де көтеріп алып шыға аласың да. То есть әрекет қанша жерден эгоистік көрінгенімен, бірақ әрекет дұрыс әрекет та. Контексттен жұлынған ситуацияға баға бермей қояйық. Иә. Сондықтан ол мен ойлаймын, ақталды емес, айтқан дегенім, ол қараңыз, әрекет нейтральный. Біз баға бердіміз оңша. Яғни бұның қоғамы беріп отқан саған деген, былай айтқан кезде бағасы, иә. Қоғамдағы адам бір бағасы. Адамның шы, өйткені мысалы, бір адам вроде нормально болып жүреді, бірақ оның қоғамы ол өзінше деп оны, даже өмірде мысалы Қуаныш Шонбайды көрмеген адам бар. Бірақ ол басқалары не істеген де, Қуаныш Шонбай өзінше. И бұл аналардың ойда дұрысын деп көрсетті мысалы. Көбінесе сонда ғой бізде қоғамда деген. Яғни қоғам қалыптастырады ғой сен жайлы ойды мысалы. Бұл жерде сол қоғам қалыптастырған бағасынан шыға алмай қалмауы керек. Біз қоғам демекші, қоғам өйткені өте ауыр сөз. Қазақ деген сияқты ғой. Біз айтасыз, ортасы. Аудитория. Соның ортасы қалыптасады, оның әкесі, бірінші қалыптасқан адам әкесі, шешесі, мұғалімдері, одноклассниктері, группниктері, достары, әйелі қасындағы. То есть ол қоғам деп оны бір как будто танымайтын адам емес, ол қасындағы таныстары. Қасындағы таныстары қалыптастырады. Қуаныш мырзада ол өзі табиғи болмысы ғой, бірақ осы самооценканы деп кейбір адамдар дұрыс түсінбей, сол Қуаныш мырзаның поведениесін көшіруі мүмкін да, тура сол ғой ше, типа мен түспеймін, мен ағымаймын деген. Бұл самооценка емес қой, бұл наоборот не ғой, өзіндегі бір... Ананы көріп алып қайталайды. Иә, ол ойлайды да, мен сыртқа шынымен өзіндегі уверенностьті көрсеткім келеді деген сияқты. Ал Қуаныш мырзаның ол әшейін просто өзінің болмысы ғой. Бізде негізі үш түрлі біз субстанциямыз үш түрлі нәрседен тұрамыз өзімізше, біздің денеміз. Үш түрлі компонент? Үш компоненттен, иә. Денеміз, тело, өзі. Біздің ішкі жан дүниеміз бар, оны біз түсіндік, жан дүниеміз бар. Үшінші не? Жоқ, екінші жан дүниеміз бар. Біз жан дүниемізді әдетте былай ойлайтын едік біз. Екі нәрседен тұрады деп ойлайтын едік. Жан, тән деп айтамыз қазақтар. Иә. Тән, денесі, жан, жаны. Сөйтіп жанды өзі біз бір нәрсе қылып қараймыз, сондықтан да ішке қатысты кез келген нәрсе болатын болса, жан таза болу керек, рухани, дін, иман, имамды адам, иман адам, имамдар айту керек деген сияқты болады. То есть жанның қозғалатын тақырыбы ол сугубо бір діни илахи тақырып болып кеткен да, жан істейтін болсақ. Осы мен айтып отырмын да, негізі ол жақсы, бірақ жанды алатын болсақ екіге біз бөліміз өрді. Біреуі сана, біреуі рух. Сана, психика былай айтқан кезде. Біреуі рух. Қандай мысал берсек болады, мысал үшін айталатын болсақ. Ислам қандай адамдарға парыз, немесе парыз емес. Исламды қабылдауындағы бірден бір шарты, ол өзі екі шарты бар, кәмілет жасқа толған болу керек, екінші есі дұрыс болу керек ол адамның. Егер ол адамның есі дұрыс болмайтын болса, ол адамға ислам парыз емес та. Ол адам иншалла сол күйімен жәннатқа кіреді. Не үшін керек бізге самооценка? Одан кейін қай кезде алып шығады бұл өмірде бізде ше? Өйткені көріп отқан адам бар мысалы. Оны қай жерде қолданады мысалы да өміріндеше? Самооценка не деп ойлайсыз? Жоқ, бағанағы нәрседе айтылып отыр ғой, өйткені әркім әртүрлі. Өйткені өзіңе деген көзқарас, бір өзің саған деген көзқарас деген сияқты. Сенімділік. Сенімділік деген мысалы. Сіздің сұрағыңыз күшті тұр ғой, қашан керек ол? Жоқ, қашан керек, өйткені мына көріп отқан адам сұрайды ғой мысалы, маған жақсы самооценканы бағанадан бері қауызға алыпсыңдар, не қыламыз оны деген сияқты ше? Ол қай уақытта керек мысалы маған? Керісінше сұрақ, қашан керек емес ол? Жоқ, мысалы мынандай да, американецтерге барасың мысалы да, анау көбінесе ше, мен бір болмаған нәрсені мен әлемді өзгертетін әрекет жасап жатырмын дейді мысалы да. Иә. Мысалы Қазақстанға келіп мысалы біз кәсіпкерлермен көп араласамыз ғой, көп қарасаң. Ей, мықты-мықты жобалар жасап жатыр, жақсы нәрселер істеп жатыр. Істеп отсаң, ей, жоқ, сол қарапайым нәрсемен жүргенмін, сол майда шүйде тірлік, сондай да мысалы. Ол да самооценка ғой. Самооценканың жоқтығы. А? Самооценканың жоқтығы. Яғни оның американецтерде самооценка жоғары, қазақтарда самооценка аз деп айта аламыз ба сол кезде? Мен былай айтар едім, қазақ тілділерде самооценка өзін өзі бағалауы төмен. Қазақ тілді еместерде, ол мейлі қазақ болса да самооценкасы жоғары. А онда соның ішінде америкалықтар ол кезде адамның өзінен бе, сырттан біздің ортасы беріп жатқан әсері ма мысалы да? Яғни американецтер значит сенің любой бастамаңды красавчик дейді да, ал қазақтар отырсын шотса дейді ма сол кезде, алдыға шыққа көзге көрінбе? Шамамен солай деп ойлаймын мен. Жоқ, мысалы қазірдің өзіне қарашы, қазақ тілді аудитория өзін сенімсіз ұстайды ғой. Мен мысалы қанша көрдім де, түрлі ортамен араласып көрдік қой, мысалы орыс тілді аудитория біліктілігі төмен болса да, қазақ болсын, орыс болсын, орыс тілді болған үшін анадай бір керемет сенімділік бар өзінің ісіне, тірлігіне, мақтанудан бөлек істеп жатқан ісіне, мен мынаны істей аламын деп айтады да. А қазақ тілді аудитория білікті бола тұра жұмыс істеп жатқан кезде мамандармен жаңағыдай күмән бар да ода.
күдік көп болып тұрады, ойланып тұрады, сенділік жоқ. Бұл жерде мысалы мынандай деген қызығы, мен де тура осыны айтқым келіп отыр. Тілді білген, орыс тілін білген адамдардың самооценкасы жоғары деп отырмыз. Яғни мәселе тілде емес, өзі тілді білген, разница екеуінің мына жерінде ойнамаса өзі. Тілді білдің, сен уже самооценкаң жоғары болып қалады өзіңе деген. Тілді білмедің, значит, қазақшаң ғана білесің, сенің самооценкаң төмен емес. Бұл жерде тәрбие тілден басталады деген сол, тілден бұрын сол аржандағы астарында сияқты парадигма. Жоқ, мына сен мойындай, ішімен ғой, қарашы, осыны айтудан біз кетіп қорқамыз біз ше. Ал енді мына жерде нанды қоссаңыз, біз қазақ тілді болсақ та, бірақ орыс тілдерден кемес сенімділігі бар адамсыздар ғой. Вот осы орыс тілін білгеніміздің де арқасы. Деп ойлайсыз ба? Деп ойлаймын мен өзім. Егер орыс тілін білмесек, мен қысылатын едім мысалы да. Қазірде мысалы қатты әдемі, күшті сөйлей алмаған үшін кейде ана айтатын сөзіңді айтпай ұстап қаласың да, іштеш мысалы. Орыс тілін үйренсек, сенімділік пайда болуы мүмкін деген. Иә, орыс тілі болса мен қатты айтсайтын едім деп. Жоқ, мен ойлаймын, осыны айтудан қорқамыз керек, осы айту керек сияқты. Орыс тілін білу адамның самооценкасын, өзіме деген сенімділігін арттырады. Иә. Бұл заңдылық 2 плюс 2 деген сияқты. Мысал берейін. Біз орыс тілін андай бір мысалы қараңызшы, мына телефон ұстап отырмыз, иә, телефон негізі телефон. Бұның негізі функциясы бар. Қандай функциясы бар? Алып сондайсың, бұл құрал. Бірақ бұл бұдан бөлек бұл интернетті қарау үшін бір не болып кеткен болмаса, сенің ескі суреттеріңді сататын бір хранилище болып кеткен болмаса, сен видео түсіре аласың, фото түсіре аласың деген сияқты. Бірақ негізгі функция бұның байланыс құралы. Егер бұл байланыс құралы болмаса, телефон арқылы және де бұл интернетте байланыс құрал ғой, ол негізі байланысты бермесе, мынау телефонда пайда жоқ. Значит, функциясы бұның байланыс. Һәм интернет, һәм жаңа не бойынша, телефон бойынша. Орыс тілінде бұл құрал. Мұны мойындайық. Орыс тілі құрал. Орыс тілі пропаганданың құралы болуы мүмкін, басқа да құралы болуы мүмкін, бірақ құрал. Енді кез келген құралды адам өзі сондай игерген кезде адамның сенімділігі артады. Мысалы үшін, сен не үшін онда зимний дөңгелек ауыстырасың да, трасса шығатын кезде? Әдемі айттыңыз, иә. Яғни орыс тілі ол айфон, иә? Ол айфон. Бірақ сен ол жаудың айфоны деп ұстап алғансың ба, ананы ұстап алғансың ба, бөлек әңгіме. Бірақ ол құрал. Екі адам кездескен кезде айфонды қойсаң, уже үйтіп қаласың ғой, оның айфон болмаса, иә? Оныкі мысалы Samsung болса, ол қазақ тілі болып қалды сол кезде, иә? Мына маған қалай қарайсыздар? Мысалы жоқ, қараңыз, мынаны түсініп алайықшы. Мойындау керек қазақ тілінен қанша деген махаббат болса да, егер жаңағы нарықтық тұрғыдан салыстырғанда шынымен солай. Жоқ, біз келісіп отырмыз, қараңыз, мынаны түсініп алайық та, мысалы орыс тілі, сен орыс тілі еще за факт орыс тілі білген жоқсыз, қараңыз, мысалы айтайын. Менің Қуаныш Шонбай болып қалып досыма бірден бір көмектескен нәрселердің бірлері көп нәрсе бар. Бірі менің БМГ-ге берген интервьюім. Иә. Келісесіздер ме? БМГ-ге берген интервьюіңіз, Әлібекке берген интервьюіңіз мысалы, да? Яғни белгілі бір кейстер, да, сенімділікті қалыптастырады. Құралдар, ауыл кейстерге сізге құрал береді. Құрал береді, конечно, сен не қалатын сияқты. Құрал, мысалы орыс тілі, біз орыс тілін айтудағы біз почему-то ұяламыз, қорқамыз. Орыс тілі, бұл абай айтқандай рас. Мен орыс тілін не қылған жоқпын. Қараңыз, мен орыс тілі деймін, сіз оны зимний дөңгелек деп қабылдасаңыз болады ша, ол мен үшін екеуі бірдей маған. Ағылшын тілі турасын. Ағылшын тілі турасын деген әңгіме. Француз бәрібір. Француз тілі. Оған сен артық не беріп қажет жоқ. Бір отсак беріп жоқ, құрмет беріп қажет жоқ. Қызығы мынандай да. Ағылшын тілін білетін бір дос бар, бірақ орысша білмейді. Бірақ самооценкасы төмен анау. Орыс тілін білмеген үшін. Яғни біздің ортада СНГ-нің деңгейінде, мысалы айтады ТМД-ның деңгейінде орыс тілін білмесең, анауың төмен болады самооценкасы. Сұранысқа ие. Жоқ, мынадай мысал берейінші, қараңызшы. Қоғамда бұл жақтағы айфон сол болып тұр ғой негізі байқа. Айфон емес, бәке. Бұл жақта галолет, зимний дөңгелек сол деп айтасыз, айфоннан бөлекші, зимний дөңгелек сол да. Сен зимний дөңгелек ситуацияға қажет. Ситуацияға қажет сол да. Дөңгелектің несі ол, тек қана қазір жағдайға ғана байланысты болып тұр ғой мысалы ше. Жаңа қысқы дөңгелекке қыс әсер етіп тұрған сияқты, бұл жерде ағылшын тілінің қысы болмай тұр ғой бұл жерде. Иә, иә, иә. Орыс тілінің қысы болып тұр да қазір. Иә. Сондықтан мысалы енді шындығын сол ғой, яғни бізге не істеу керек енді? Жақсы, қазақ тілі проблеманы түсіндік. Бір амал құралды игеру. Түсіндік, қазақ тілдердің самооценкасы төмен дедік. Бір амал құралды игеру. Бірінші амал құралды игеру. Ең бірінші орыс тілін үйрену. Мысалы, о, тамаша. Орыс тілі ең базовый жақсы бір инструмент. Қайтадан айтамын. Иә, қайтадан айтамын. Бұған артық баға беріп қажет жоқ. Былай айтса бола ма? Орыс тілі өзіңе деген сенімділіктің гигиенасы. Минимумы? Минимум. Былай айтайыншы. Бірақ қараңыз, бұл сіздің келіп алып енді жаппай отырып бар жерге орыс тілін сөйлей беру деген мағынаны білдірмейді. Білдірмейді. Мысалы үшін мен өзімнің өмірімде көп адамдар біле білмейді, негізі мен негізі орыс тілді блогер болған адам ғой, орыс тілді контент жасап жүрген адам едім. Орыс тілінде аудиториям болып 2016 жылы орыс тілді аудиториям жасап, мен орыс тілден қазақ тіліне өткен адаммын. Андай, мен орыс тілін білмеген адам емеспін, орыс тілін істеген адаммын. Бірақ орыс тілін білгеніммен қарамастан, менің қазіргі өмірімнің 99% ол қазақ тілде. Мейлі мен Есентайға барайын, мейлі мен кофейняға барайын, мейлі халық көшеде жүрейін, басқа жерде жүрейін, мүмкіндік болатын болса мен қазақша сөйлеймін. Қаныш мырза, мен сізге бір сұрақ қойшы, қараңызшы. То есть орыс тілін, кешіріңіз, орыс тілін білу
жаппай орыс болып кетесің деген мағынаны білдірмейді. Орыс тілде ма, немесе тілде ма вопрос? Орыс тілде, бізде шарт, біздің Қазақстанда. Қазақстанда. А енді қараңызшы, мысалы орыс тілде болса, бұны испан тілде алайықшы. Сіз мысалы біз енді Испанияға барған кезде, сіз Испанияда жүрдіңіз. Манғат сөйледіңіз. Манғат сөйледіңіз да? Бірақ сіз испанды қатты тіл білмейсіз да, бірақ сол кезде. А ол кезде сіз сол Факшто кофе келді ме, келген жоқ па? Келді ғой. А енді қараңыз. Аква галенте деп айттым ғой. Жоқ, қараңыз, қуанышымызға кофе де келді, тамақ таштық, сол жерде бәрін жасадық. Келді. А ол жердегі сіз тілді білмесеңіз де, ол уверенс қайдан пайда болды? Мен қараңызшы, енді мынаны айта салайыншы. Сіздің қазір айтып отқан нәрселеріңіздің барлығы тіл деп жатсыздар, қазір оны киімге көшеді. Ол қазір шашыңды не деп отқан? Бұның барлығы сыртқы факторлар ғой. А менің ойымша, сенімділік бұл іштен басталады. Сенімділік іштен басталады, өзіңе рұқсат беруден басталады. То есть мен лайықпын. Мен бай болуға лайықпын. Мен ол ортада жүруге лайықпын деген сияқты. Мен просто ойым осындай да. Жоқ, келеді келеді. Мен жауабым бар ғой. Қарайын деп. Енді сіз өзіңіз қалай ойлайсыз? Мысалы, Қуаныш мырза испан тілін білмесе де, сіз жерде жаңа испанша қате-қате сөйлей беруіне қандай сенімділік әсер етті? Ашы тоқтаған жоқ еш ше? Қалай не әсер етті? Сенді ол жоқ, көрдім ғой, талай шетелше сөйлеп тұрған жоқ қой. Испанша сөйлеп, бұл сөйлеп маған обидно болып сияқтынан. Жоқ, енді жоқ, мен мысалы Қуаныш мырзаны сол кезіндегі анау өзім мысалы сол ситуация сырттан қарап көріңізші. Қуаныш мырзаға не сенімділік берді деп ойлайсыз? Андай да, қателесуден қорықпау, өзіңдегі бір стержен да іштегі. 2017-те бардыңыздар ма? Енді бүйтіп ойласаңыз, 2017-те емес, 2013-те. Мен білемін не әсер еткен. О, тамаша. Не деп? Ақша. Ол кезде уже ақшасы бар еді. Ол кезде уже ақшасы болған сайын жан жерде любой нәрсені заказ бере алады ғой. Келісесіз бе? Келісем. Конечно, ақша жоқ болса не? Екінші сүрмет ақша. Иә. Бірінші түрде, яғни құралдар көп қой, әртүрлі. Мысалы, мынандай болуы мүмкін де, орыс тілінің себебінен бұл кісі жаңа БМ-ға шықты. БМ-ға шыққан кейс басқа жерде сенімділікті жоғалтпауға себепші да. Маған орыс тілін ары қарай білу немесе басқа тілді білу шарт емес болып қалуы мүмкін. Түсіндіңіз ба? Сөйле. Аянда тағы да бір мысал келтірейін. Осы жерде қосылайыншы. Мен мынаны мысалы жаңа ішкі сенімділікке қатысты бағана тән мен жан өзара кері байланысты, себеп салдарлы байланыс ауыса береді деген сияқты. Мына жерде де іш пен сырт ауыса беретін сияқты да. Мысалы мен МГУ-ға барған кезде мен орысша білген жоқпын. Мойындайсыз кәдімгідей? Иә. Мен мектепте мен орысша сөйлеген емес, сыныптастарым күлетін. Жалпы орысша қате сөйлесең қазақтарға күлетін, орыстар күлмейді екен. Мен орысша сөйлеп сол жақта үйрендім да. Түсіндіре алдым ба? Енді айырмашылығы не? Бірақ мен сол жерде қате сөйлеп жүргенмін немесе басқа ма, андай ыңғайсызданған жоқпын, мен сенімсіз болған жоқпын. Басқа бір фактор, орыс тілінің алмастырған бір балама бір фактор әсер етіп тұр ғой сенімділікке. Түсіндіре алдым ба? Енді ол біз іштен шыққан болуы мүмкін. Кішкентай кезімізден егер мысалы ата анамыз шартсыз қабылдаған болса, одан сіңген болуы мүмкін. Немесе мен мынаны түсіндім да, мынандай бір ой келді. Бауыржан Момышұлы андай мысы қандай адам да? Бәрі қорқады, бәрі анадағы сенімділік қайдан келді деп ойладым да. Енді мынандай ой келді, ол кісі сондай сенімділікпен соғысқа барды ма, или соғысқа барып келген сондай сенімділік пайда болды ма деп ше. Енді қазір мысалы сол соғыс сияқты құдай бетінің арғысын сондай бір тәжірибеден өтсеңіз, анау қандай сенімді адам боласыз да. Мен өзімді мына Шымбай бизнес школды қазір соғыс сияқты қабылдаймын да өзім ше. Ойлаймын да, мен осы соғыстан қазір аман есен өтіп шықсам, мына проблемалардың бәрін жеңе алсаң, аман есен сүрінбей өтсең, сенде қандай сенімділік пайда болады да? Болады ғой. Қандай ескендір болады деп, білмеймін ғой енді басқа. Мүмкін Қуаныш мырзаға сөз бермей сөйлейтін біреу шығар ма? Білмеймін ғой. Жақындап жақындап қалған жоқсыз ғой. Проблеманы шешіп қалған жоқсыз ғой. Түріңіз жоқ. Жоқ, мысалы мынандай бар да. Мен сенімділік деген кезде ауылда аю деген итім болатын. Ауылдың бірінші атаманы ана шефі деймін не ана иттердіңші ана дәуетті бір. И күнде таңертең малды неге апарған кезде аю қасында итім жүретін болса кемейді. Майда иттер ше, үрет үрет та, бірақ аю ешқашан бар аналарым төбелеспейді ғой. Үндемей кете береді ана ше. Ешқанда біздің малға ешқандай ит тиіспейді да, бірақ аю шықпаған күні қанымды ішеді ғой ана иттер ше меніңше. Ана малды былай қарай қуады, ана несі еткізеді ана ше, тиісіп ше. А бірақ сол кезде мен просто анау айтайын деп отқаным мысалы, кейбір нәрсе сен өзің сенімділік болған кезде кейде оны орысшаны көрінген жері пайдалана беруін просто сен бар екенін білесің болды ғой. Ол ішкі сенімділік та вот сол кезде ғой деймін да мысалышы. Жоқ, сонда сенімділікті жаңағыдай ішкі немесе сыртқы атрибуттар беретін болып тұр ғой. Иә, сол бағанағы орыс тіліні керек екен деп көрінген жерге орыс тілін тыға берудің қажеті жоқ қой. Сен өзің білесің и сен соны сезінесің, болды, оны қажет жерде қолданасың, болды да мысалышы. Орыс тілі немесе басқа тіл әйтеуір бір қабілет, ақша, сыртқы киім, әдемі киіну, түрлі түсті шұлық, иә, көлік, бұның бәрі сыртқы атрибуттар. Қандай ішкі атрибуттар бар сенімділік беретін? Жоқ, мынандай ғой, мысалы үшін білмеймін оны, рух дейміз ба, басқа дейміз ба, білмеймін оны қазір қайда екен. Видимо, сөрде де сақталады да, түсініңіз ба? То есть бұл сыртта болған оқиғаның іштегі бір іште бір несі болады, всегда отражениесі болады оны ше. Біз сырт ішке деп бөлуге керек емес сияқты ол жағынан бар ғой. Өзара тығыз байланыс. Өзара өте қатты тығыз байланысты ол. Сыртқа ішке деп бөлуге болмайды, мысалы үшін барып, мысалы үшін жаңағыдай нәскең жыртық болса, қарашы. Болды ғой, сен қонақта, мәке, сенің академик болғаның, ана болғаның, мына болғаның енді мықты шығар. Бірақ кішкентай кезіңізде мысалы жыртық болмақ түгіл жалаң бұтпен жүре береді ғой бала, одан қайдан ол сенімділік? Потом жоқ, одан норма жоқ қой басында, бұл норманы сен қалып алғансың сонысы ма?
Бул нормал, тең кала болган. Анда бир сүрөттү койсок болгон жер, азырча, ана Всемирный банктын башчысы сөз өзү, бүткүл әлемдеги банктын башчысынын Стамбулдагы мешитке неси бар? Саяхаты бар. Сөз наски жыртык да, мисалышыңчы. Ол оон, видим, он нормасында ол жок да, он басындачы. То есть, бирок биз айтканды нерсебиз, адам басында норма болот. Энди ол норма болмаса, анада вроде бы наски сенин кийим иерархиядагы эң төмөнгү нерсе. Бирок сенин үлкен эң жогорку иерархия мактанат нерсеңди түшүрүп салуу мүмкүн да сенин оюңчу. Өтө сезонда тыгыз байланышты да. Тыгыз байланышты мисалы үчүн жанагы биздин коомдо ол бар. Наски жыртык болуу это нормалдуу нерсе эмес, например. Уят деген сыяктуу. Уят деген нерсе. Мисалы үчүн ойлош, бир имам бар кат сыйлайсың намаз окууна, лёша жыртык болсо. Маган баарыбир негизи. Жок, хоч ти хоч шайтан эсер деди го, сен турту болсоң. Кичине бүтүп койсоң. Жок, мен көргөм негизи муну. Да? Мен сизде эмоция жок адамсыз го, бизге ал эсер. Биз бандерлигибиз бар, биз бандерлигибиз бар. Жок, ал жалпы нормалдуу адам реакция берет го, нормалдуу адам реакция берет. Сондуктан да бул айтайын деген нерсем, бизге сыртка ишке деп бөлгөн негизи андай да, бир условный бөлүү да, өтө условный. Өз ара эсер этет. Өтө өз эки өз ара өтө кат жакын да, тыгыз. Сондуктан да калай биздин сыртка мисалы үчүн ишке қалай деп айтсақ болады? Ішкі бір даналығымыз бар, ішкі біліміміз бар. Білім деген сыртта емес қой, іште ғой. Мысалы, біздің біліміміздің әсері сыртта білінсе, машинамыз, үйіміз, саудамыздың внешний факторлары бар ғой. Білінсе, мысалы, білім ішкі болады, да? Сыртқа көрініс табатын. Сыртта көрініс табады. Енді білім сыртта болмайды ғой. А мынандай ше? Сыртта көрінісі. Махаббат ше? Махаббатқа қатысты. Тағы. Махаббатқа махаббат деп, мен тағы да иттің мысалы деп. Иттің көбі. Айыу деп қызып жатыр. Жоқ, бір күшік болды. Күшік болды. И ана күшікті кішкентай кезінен біздің енді ауылдан деді. Ұрып ұрып тәрбиелеу бар да, несінші. И өте жалтақ тұрса да ана күшікші. Вроде нормально еді. Сол кезде мен ойладым да, мына күшік неге ана айыу сияқты болмайды? Екінші айыу тәрбиелеу болды да бізде сондай мақсатша. Өйткені тағы да бір несейтіндей. И ана күшікті ұрған сайын анау өте қорқып қалды. И бір хаски күшік алғанбыз. Сөйтіп тәрбиелеу бір күн ұрлап кетті ананшы. Біраз уақыттан кейін, бір жылдан кейін ба тауып алдық. Анау қараса жандай сүмелек болып қалған ғой. Жаңа хозяиндар ананы ұрып, үйден де түрі әбіршіп кеткен, жағдайы жоқ ананыша. Жүрегім ауырып кетті. Хаски хаскиге ұмытып қалған ғой. Ананда әдемі күші кетті мысалыш. Вот сол кезде түсіндім да, оказывается, тәрбиенің да жаңағы беріп отқан махаббат болсын, нен үлкен рөлі бар да. Кейде сен егер семьяда сөйтіп тәрбиелеп тастайтын болса, ертең сен сондай жалтақ болып қалады екенсің, есіңізде. Басқалар алдына барған кезде өткен сенде нормада сол болып қалған ғой басындағыша. Ол да әсер ете ме деп ойлаймын да осы үшін. Былай айтайықшы, онда жалтақ болып қалды деп ойлайықшы. Ой, бұл менің тақырыбым ғой. Жалтақты болып қалған адам қалай самооценкасын көтеру керек? Өйткені біздің қазақтың тәрбиесінде енді ата аналарымыз осознанно, неосознанно енді баланы қатты қатал қылып өсірді ғой. Енді барлығын әлпештеп, сен кереметсің, сен чемпионсың деп өсірген жоқ қой барлығын. Мысалы, жоқ, қаталдықта тұрған проблема жоқ. Бізге күлі қаталдық пен қатыгездік шатастырып алады да. Мақұл, онда қатыгездік деп айтайық. Жалтақ болып қалды. Әлі де жалтақ болып жүр. Ол самооценкасын көтеру үшін самооценкасын көтеру үшін не істеу керек? Қараңыз, Құлан мырза, бұл өте жақсы сұрақ. Бұл сұрақты біз жауап бермес бұрын, біз бұны қайтадан айтамын. Бұның сыртқы көрінісі бар. Бұл сыртқы көрінісін анықтап алу керек та, мысалы үшін самооценка төмен деген сыртқы көрініс біз қалай? Мысалы, сторисқа шыға алмайды. Мысалы үшін сторисқа шыға алмайды. Айталық. Екінші сахнада сөйлей алмайды. Сахнада сөйлей алмайды. Одан кейін жетістігін көрсете алмайды. Әріптестерінің алдында компанияда өзін айта алмайды, шыға алмайды мысалы. Жобасын қорғай алмайды. Өзінің кейсімен бөлісе алмайды. Қателігін мойындай алмайды. Бір жеткен жетістігін жағдайда мойын айта алмайды мысалы. Айта алмайды. Мақтана алмайды. Адамдармен сөйлесе алмайды. Мысалы Әлішер Елікбаевтың мықтылығы мен Әлішерді мен жақсы білемін ғой. Әлішерді жақсы білемін да. Бірақ Әлішерді мен кейсін оқып оқып Әлішерге ғашық болып қалғандым ғой. Бір блогер адам ретінде жақсы көремін Әлішерді. Сосын бір күні екеуміздің бірге жасаған бір іс шаралар бар, екеуміз бірге жасаған іс шаралар. Например, бір іс шара бар, қайырымдылық. Ең көп кассаны ол менімен жасағанда, ешқандай басқа блогер жасай алмай қойған, ең көп кассаны қазақ тілді аудитория, біз мен не болғанда мәкендер бар, бәрі Энджелнасты жасағанбыз. Болды, болды, кетті, кетті. Бірақ бүгін Әлішер кейін интервьюға шықты да, блин, анау тура түсіндіріп береді. Ну, анда, то есть, анау әңгіме, мен үшін ол жерде главный герой мен ұмытып кеткенмін. Бірақ Әлішер кейін сол оқиғаны, сол жетістік қой, не жетістік қой енді ол. Соны мәссаған четко Ақтөбеге қарай жібердік, айтинка, ана сел болған как раз. Айтинка адамы қостық деп жаман сындырып берді да, ана жердеші. Енді бұл адамды айтып тұрған адам өзіне деген құрмет көбейген шығар, бірақ сырттағы адамдардың блин, ол не болып кетті, қандай адам деп ойлап қаласың да. Бірақ қайта 2 миллион 3 миллион деген әңгімесі, бірақ ана жердегі оған деген құрмет может быть
Анау 200 миллион теңге, бірақ айта алмайтын адамдан асып кетті да. То есть бұл жерде мысалы бұл да өзің деген бір сенімділіктің бірі ғой. То есть оның қайтадан айтамын. Сенің басындағы сенімсіздіктің сыртқы көріністер бар. Сондықтан да бұл қосайық. Яғни бұл андай ғой, жаңа қошып біз айтқан белгілі бір тәжірибе болады. Сол тәжірибені дұрыс қабылдай алу. Дұрыс соған баға беру да. Гарвардта бұны small wins дейді ғой. Мысалы, маған сенімді жеңістер, иә, майда жеңістер маған сенімділік береді. Бірақ майда жеңісті көре алуым керек екен де мен. Және мысалы, бір күн өтті, бір күнде күн қорытындылап отқан кезде, бүгін менде қандай майда жеңістер болды? Бұлай айтуға бола ма? Фиксировать и өзіңе награждение жасау. Иә, сол Гарвардтың кәдімгі бір беттік чек-листі бар. Апталық толтырасыз, аптаның соңында қорытынды ретінде жазасыз да, менде қандай майда жеңістер болды. Өксілердің зерттеуі бойынша санан екі апта қатарынан толтырасыз ба, сізде сенімділік өсе бастайды дейді, өз өзіңізге дегенше. Құрмет. Яғни бағанағы не істеуге болады? Сол чек-лист толтырып көру мысалға. Өзіңді майда жеңістердің жазу үшін. Сұрақ жаңа қандай сіздің сұрағыңыз? Жалтақтаған. Жалтақ болды. Енді қараңыз, иә. То есть білдік. Енді бұл жерде енді бір жағынан да қазақтың мәдениетін алатын болсақ, Абайдың өзін алатын болсақ, қолымда закон күші бар адам болатын болсам, өзгермеймін деген адам болатын болса, тілін кесер едім деген бар. То есть ол адам бірінші бүйірдегі тезис адам өзгереді. Бірінші тезис адам өзгереді. Бұл аксиома. Бұл демек сен жалтақ болу болма, ол өзгере аласың біріншісі. Екінші нәрсе, бұл жерде мен ойлаймын, адам ойлашы, Хазрат Омарлар иә кезінде жүрді, Рамазан болғаннан кейін айтып отырмын мен көп не қылмасын. Қандай адам еді? Ислам дінін қабылдағанға дейін, ислам дінін қабылдағаннан кейін қандай адам болды, өзгерді ол кісі, Хазрат Омарлар. Сол сияқты ол кезде енді ол жалтақ болды деп мысал емес, адам өзгере алады. Бұл соны бір түсіну керек та. Екіншісі жаңағы неге байланысты, жалтақ болғанға байланысты. Оның өзі техникалары бар. Қарашы, қашан адам оны өзгере алмайды? Өзгере алмайды, ана қашан өзгере алмайды? Енді өзгергісі келеді, неге өзгермейді? Өзгере алмағаннан кейін. Өзгере алу үшін не керек? Өзгере алу үшін оның құралдарын қолдану керек та. То есть сен бір нәрсенің құралын білсең. Мысалы үшін айтайық, сен тамақ пісіре алмаймын деп ойлайсың, бірақ тамақ пісірудің несін білсең, рецептерін білсең, техникасын білсең, тамақ пісіре аламын деп ойлайсың да ойлайсыңшы. Түсінің бе, пісіре аламын деп ойлайсың. А сен ол рецепт білмегеннен кейін пісіре аламын деп ойламайсың да. Өте маңызды нәрсе құралын білу. Сондықтан ол сен өзгеремін деген көп адамдар байқаймын мен үйткім келеді бүйткім келеді деп айтады на словах а на деле өзгермейді өйткені пікірмен айтады ғой ниет маңызды ниет маңызды да бірақ қаншалықты маңызды да ол сен орындай алмайтын болсаң ол сенің ниетіңмен әрекетке байлайтын нәрсе ортадағы мынау не қандай ниет екеніне байланысты иә ол құрал құрал сондықтан да мен жаңа қарай айтамын самооценка ол может быть психологқа бара ма может быть арнайы там біз қазір бізді көп тренингтер жатыр тренингтерге келе ма формулаға келе ма разница жоқ ол өзгереді бірінші нәрсе екінші нәрсе оны көтеру үшін құралдар бар бірінші құралда мысалы жаңа айтып отыр гарвардтың несі иә құрал чекисті екінші бар психологқа барып сол ситуацияны тауып разбирать ету болса біздің формулаға баға келетін болсаң какой то рекодирование жасау жоқ қарапайым гуглға алып терсе сол сұрақ түсінемін бірақ мынаны сұрақ қоймау керек сияқты біздікілер бүйтіп сұрақ қояды ғой жаңағы ұялшақтықты қалай не қыламын деп ше ұялшақтық ең күшті қасиет ұяңдықпен шатастырады да қайтадан ше енді анау ұяңдықты қойсын осы вопросқа қатысты не істедім де өткенде құран оқып жүрдік қой данияр ұстазбен бірге ше и сол кезде жаңағы оқып отырдым да ұстазына сұрақ қойып жатырмын да бізде жаңағыдай тақуа болып кетеді бір адамдар нормально дерзко жүрген қазақтың жігіттері өте деп кетеді қарапайым болып андай ештеңеге араласпастан несімен ше айтамын да қаншалықты осы дұрыс мысалы мен ондай болғым келмейді деймін да несімен ше и сол кезде әдемі айтады мысалы дін бойынша сен бір алладан не істейсің құлшылық етесің қалған бәрін өзіңді ешкімнен кем емес сезін деген сияқты ше яғни дерзкий жүру ше яғни мышление ше содан бері мен өз ойымды мынандай да мен ешкімнен кем емеспін и мен ешкімнен жоғары емеспін яғни тең ойлауды мысалы вот өз ойыма соны салып жүрмін да вот вроде қиын да мысалы тек қана сен адамға қатысты емес любой нәрсе өйткені біз анау адамға маңыздылық берген кезде өзіміз түсіреміз ғой мысалы мен қуаныш жомбай келдім қуаныш жомбайдың атағы бар несі бар мен оны бүйтіп жіберсем сол мен төмен астыдан жоғары қарап жатырмын да мысалы ше ал егер сен наоборот өзіңнен жаңағыдай бір адам келді шәкіртің келді сен оған ой ол менен аз табады ғой сен уже жоғарыдан төмен қарап жатырсың да мысалы осы жерде біздің любой ситуацияға деген көзқарасымыз ғой негізі сол моменттегі менің көзқарасым менің жаңағы самооценкамның жоғары немесе төмен болуын шешіп жатыр ғой вот осы жағдайдан бастап маған дін қазір кішкене сол жағынан ойланып жүрмін да мысалы аллаға ғана қалған нәрсенің барлығы мен өзім да мысалышы мен жалғастырып кетсем осы нәрсені мейірбек мырза керемет нәрсені айтып отыр негізі эгоның түсіп кеткенінде көтеріліп кеткенінде проблема ғой негізі ол белгілі бір деңгейде болу керек ол мен деген хотя ол өзі соған жақын мейіл дейді ғой
А ол эго деген мен деген нәрседен шығады ғой. Мен деп тұрады. А ол мен деген нәрсе қайдан шығады? Гордыня. Сасық көкірек қой. Кәдімгі сен біреуді менсінбей тұрғаның да, немесе оны да қатты шығарып тұрғаның осы эгоның арқасында ол сасық көкірек. А сасық көкірек қайдан шығады? Бешаралықтан шығады. Бешаралық деген сөз ол не обязательно ақшасы жоқ. Просто енді ана адамның самооценкасы жоқ болғаннан кейін ол бешара сияқты өзін көріп тұр ғой. Мен анау сияқты емеспін деп айтып тұр ғой бешаралық. А бешаралық деген сөз бұл өзіне жауапкершілік алмаудан шығатын сияқты да, тағы да ше. Өзіне жауапкершілік алмаған. Өзінің өміріне хотя бы жауапкершілік алмаудан. А өзіне жауапкершілік алмау тағы да бұл ата-анаға реніш, өзінің тағдырын қабылдамау ең соңғы саладан шығады да. Қарап келсең, адамды шынымен менсінбеуің де, жоғары көтеруің де осы жақтан даже Аллаға кішкене байланысы бар да өзінің. Деген кітапта айтылған ол туралы енді анау сен бірге жертва болған адам қатыгезсіз жертва болмайды да. То есть қатыгезсіз жертва болмайды. Сен жертва болған кезде қандай болды мысалы үшін айталық. Там мысалы үшін продажа түсті. Продажа түсті. Егер сен что-то блин мен дұрыс жасай алмай отырмын, мен қалай дейтін болатын болсаң, онда сен жертва емессің да, сен получается сен ты автор. Наядешь, сен барсың значит. Автор болған сайын сен әсер ете аласың. Мысалы үшін ойлашы, біреуге қонақ келдің, бұл үйдің қожайыны иесі, бұл үйдің иесі менмін деп ойлайтын болсаң, сенсің ғой, бірақ сен деп ойласаң, сонда үйге әсер ете аласың, жасарта аласың, жаман қабылдамай қой, жасарта аласың бірақ. Әсе біреуге қонаққа барсаң, ол қонақта сен вообще ешкім емес болатын болсаң, сен түк әсер ете алмайсың, иә? Сол сияқты ситуацияға, біз өміріміз ситуациялардан тұрады, біздің өміріміз ситуациялардан тұрады. Ол ситуацияда сен кімсің, хозяинсің ба, қонақсың ба? Көп адам өкінішке орай сол ситуацияға қонақ болып келеді, мысалы үшін продажа түсті ма? Ойбай түсті, ойбай, талып қалып қалады, кетіп қалады. Ал бірақ ол болса, так, ол уже кетіп қалса, значит, біреу кінәлі. Мысалы үшін, құдай жетіп істеген шығар, бұйырғаны шығар, анау шығар деп кетеді оған адамға. Окей, кетті. Ол жақсы қабылдаса проблема жоқ. Бірақ өкпелеп ішінде какой-то несі болатын болса, ол значит, в итоге біреу кінәлі, банк кінәлі, там, соғыс кінәлі, Путин кінәлі, бір ғана кінәлі болады. Ал бір адам айтса, так, мен қандай қате жасадым, мен не дұрыс жасай алмадым деген кезде, авторствосын өзіне алады. Жауапкершілікті өзіне алады. Авторствоны өзін алады. Авторствоны өзін автор. Бұл теманың авторы біз. Алла Тағала бар да, бір Алла Тағала маған там, мүмкіндік берді. Енді авторды өзін алғаннан кейін адам уже получается хочешь не хочешь, ол уже потом что сені басқа ешкім жасамайды. Мысалы үшін ойлаңызшы. Үйде тұрасың, мысалы үшін үйде элементарно мусорды төгу деген элемент қой. Дастарханды жинау деген, дастарханды жуу деген сияқты бар, ыдыс жуу деген сияқты. Үйде біреу болса, мысалы үшін үйде әйелім болатын болса, мен жумаймын мысалы үшін. Өйткені білемін жуатын біреудің. Үйде бір сестренка болатын болса, там басқа врачка болатын болса, жумаймын мысалы үшін. Мен соны білемін мен ше. Почему? Потому что жуып қояды. Айтсам жуады. Как минимум айтсам жуады. Мен жуым шарт емес. Бірақ үйде ешкім жоқ болатын болса, мысалы үшін бір аптада қалатын болсам, сен дастарханды мен байқаймын, мен өзім жуамын. Почему? Потому что ешкім жумайды. Мысалы үшін менен басқа ешкім жумайды оны ше. Бұл жуатын мен оны ше. Сол сияқты нені жауапкершілік көрпесін тартып алу деп айтасыз ғой. Иә, жауапкершілік егер өзің алатын болсаң сен, сен білсең, что сен оны авторство деген сол да, сен оны жөндей аласың. Бірақ сен жөндейсің, ну, Алланымен де қоспау деген мана білдірмейді не көбісі, ол Алланы қосу да бар да бұның ішінде. Мысалы үшін сен тағдыр алып келген кезде Аллаға алып келу бар ғой. Тағдырды қолың өзің алғанда Алла, иә, тағдырды өзің ал қолың алғанда Алла Алламен бірге болу бар да, то есть в любом случае ол бар да ол. Мысалы там мародерство болды, мен кеңсемді келте қубарып кетті. Ой, халық демеймін, сауатсыз демеймін, зекетін төлеу керек еді деп. Зекетін төлеу керек еді. Еще мынандай нәрсе бар бағана сияқты жаңағы. Екеуміз егер тең деген кезде проблема болмайды ғой. А вот мен біреуден жоғарымын деген кезде проблема болады ғой. Мысалы қазір Ресейдің Украинаға шығып жатқан соғыс мысалы да. Кейбір ұлттардың бар, біз басқаларға қарағанда жоғарымыз деп санайтын өзінше. Сол проблема ғой негізі келіп отыр. Жоғары деп санау. Иә, иә, иә. Мынандай сұрақ қойып көрейінші, мен бір мақаланы оқып жаттым. Жалпы тақырып түсінуіма да сол мақала себепші болды. Жаңа бағана самооценка жоқ деген әңгімен түсірілімге дейін айттық қой. Самооценка деген жоқ, ол сен өзіңе біреудің көзілдірігімен қарап тұрсың, біреудің көзімен қарап тұрсың. Сұрақ кімнің көзімен дейді да? Саған жанашыр болған, қамқор болған анаңның, әкеңнің, ұстазыңның, не білмеймін, сені жаңа ұрысқан, сөккен біреудің көзімен деген сияқты. Енді осы тұрғыдан қарайтын болсақ, мынандай сұрақ қойғым келіп тұр да. Қазір өзіңізге кімнің көзіңізбен қарап көргіңіз келетін еді? Самооценка тақырыбында ше, түсіндір алдым ба? Қазіргі бар самооценка бағанағы айтқандай осы кемел бағытында асып кетпейтіндей, түсіп кетпейтіндей деңгейде болу үшін өзіңізге кімнің көзіңізбен қарап көріңіз. Мен жауап беріп көрейінші осы сұраққа. Мен осы сұрақты ойланғанмын деген ше, өзім қатты ойландым. Сонда мен адамға байланысты болғым келмейтін еді ше, өзім ше. Мен бірден бір адамның мен ешқандай оценкасына өзім бағынышты болғым келмейді. Мен өзім енді қазір руханиятқа қатты бағынышты емессіз бе әлі? Бар ма? Деп ойлаймын, деп болғым келеді. Бірақ ол 100% мен айлған жоқ мол нәрседен, мойындаймын да. Бірақ маған
bir kaytım bol ruhaniyatka köngül bölgenden keyin mağan Алла жеткілік сияқты да. Сол ол жақтағы оның біз мен ойлаймын да, негізі біз Алла Тағала сен сүмелік болсын деп өмірге алып келген жоқ та. Сен осы сен мынау самооценкасы төмен болсын, бұл шеңге семей керек деп алып келген жоқ та. Соны бір түсін алған кезде мен ерекше бір өзімде күш пайда болды та. Мен мен ата-анамның қошеметіне, өзім әйелімнің маған махаббатына зәрумін, бірақ мен оларды мен қатты бір не болғым келмейтін еді та, бағынышты болғым келмейтін еді та. Именно сол жерден алғым келеді деп ше. Мен де ана болды осын істегенде. Мен Самат сенгім сүретін адамдар бар екен да. Тізім жасадым. Байқамай болсын. Қоршы болсын. Сөйттім да, Инстаграмға өшіріп тұрсын. Өшіріп тұрсын, скрит қылып тұрсын. Солардың ба? Иә, скрит қылып тұрсын. Өйткені оның сториздарын... Өзімізді олардан. Иә, сториздарын көрген сайын мен Самат сенгім сөйтеді екен. Сөйттім да, солардың тізімін жасап, өшіріп тұрсын. Қазпаға көмектесіп отыр. Мақсат. Мен қатты не, прагматичный адам деген сөз. Мынау не дейді, мынау философ, Шымкенттің Таразын арасы бар. Шымкент нақты әрекет. Таразық біздің жігіттер философ. Менге философ айтам бас. Сіздер бір әрекет айтыңыздар. Жоқ, Құлан Мырзанға келсем, әңгімесі, бірақ мынандай да, біз қошпаса мен эго емес пе, соған жауап беріңіз. Бір андай типа өзінше болып кету емес пе ол? Сіздікі дінге жаңадан келіп отқан адамның әңгімесі ғой, ол проблема жоқ. Енді жаңа қажы ғой. Иә, жаңа қажы, свежий қажы, қажы. Бір жарым айтқан сөйлесеміз, ештеңе жоқ, кеп қалады өзі. Бірақ мынандай, өте жақсы нәрсе ғой, мен Құдайға деген не ғой? Құдайға деген байланыс болу, солай болу керек қой махаббат деген. Енді өмірде бір ғой, өмірді біз өмірде қалаймыз да, Құдай Тағала жаңа деген сияқты. Мысалы үшін сен Құдайдың ғана махаббатын, Құдайдың ғана разылығы үшін өмір сүруің мүмкінсің, бірақ Құдай Тағала ол емтихан тек қана о дүниеде махшарда ғана болады да, өте опасный ойын да. Мысалы мен ондай ойынға барғым келмейді еді например. То есть ол қандай ойын? Сен обратный связь жоқ сенде ол ойында, сен істеп жатырсың ғой деп, сенің ойыңша Алла Тағала разы болады мына әрекетте. Ну, блин, насколько сенде жаңа айтып отырсың, тек Аллаға ғана байланысты болатын дедім десең, значит, маркер Алла ғой. Значит, получается, ол маркер Алла болғаннан кейін сенде сен бірден бір емтихан болады, 11 жыл дайындаласың да, бірақ емтихан болады, сол емтиханның бәрін шешіп кетсе, маған очко бар етемін, сіз қорықпайсыздар ма? Мен очко бар етемін. Мен хочу, чтобы әр 90 сайын емтихан болсын, мен примерно көрейін, қателігімді көріп отырайын деген сияқты. Жөндеу шансы болсын. Жөндеу шансы болсын. Екінші шансы болсын. Екінші шансы болсын отыр ма? Әр Рамазан сол емес пе? Иә, сол ғой. Айтайын деген нәрсе мынандай да, жоқ ол... Мән беріңіздер, екінші шанс. Бір айтып қояйын, иә. Енді мысалы үшін Құдай Тағала бұл маркерді берген кезде, мысалы үшін жаңағы ата ананың разылығы Алла Тағаланың разылығының бір маркері да, мысалы үшін. Иә. Сондай да, болмаса сауда жасаған кездегі там сен довольный клиенттер Алла Тағаланың разылығының бір несі, например, маркері. То есть болмаса зекет бергендердің дұғасы деген. То есть какой-то в любом случае Құдай Тағала ол мен мысалы жанда бір сигналдар дұрыс алу керек сияқты да, сол жағына шын, например, оқи алу ма? Оқи алу да. То есть анау ориентир, опасный ориентир, жақсы ориентир. Бірақ неткен неман болу керексің екен ол енді базар жоқ. Мен қашпаса былай түсіндіріш. Мен иә келісемін. Мен де мысалы бұрында мынандай едім да, мысалы самооценкада мен бір адам үшін бір нәрсені істеген кезде мен одан рахмет күтіп тұратынмын да. Мен всегда сондай едім ше. Егер де сол артынан рахмет болып мен мақтамаған кезде мен сол сенімділікті солай алатынмын. Мені мақтап, сен красавчиксің деген кезде мен сенімділік алатынмын да. Кейіннен кейін ананы түсіндім да, егер ол адам маған рахмет айтпаған кезде менің көңілім түсе берді да. Содан кейін мен былай алып алдым да оны. Ол Алла разылығы үшін рахмет айтса да айтпаса да болды. Мен ол рахмет айтпаса да маған басқа жақтан маған келеді дегенде менде өзімде ой болды да. Құлан Мырзаның ана әңгімесі күшті. Мысалы егер қарым қатынасты алатын болсақ, үш түрлі деңгейі бар ғой қарым қатынастың. Ол Алламен қарым қатынас, ішкі диалог, ішкі қарым қатынас, енді ол бүкіл өзің уайың арманың, сосын сыртқы адамдармен қарым қатынас та. Алғашқы екі қарым қатынас жоқ болатын болса, сен автомат түрде ана қарым қатынасқа тәуелдісің. Олардың жаңағы разылығына, солай олардың алғысына, басқасына. Енді жаңағы Мейірбекіміз айтқандай, түбегейлі мына қарым қатынас қана болып, мынадан тәуелсіз болып кете алмайсың, өйткені қоғамда өмір сүріп отырсың. Yeah. Енді сәйкесінше бір баланс болу керек сияқты да, үш қарым қатынастың арасында. Енді осы жерде мынандай сұрақ қойып көрейінші. Иә, маған қатты бір әсер еткен заттардың бірі мынау еді. Неге қатысты ұмытып қалдым, кім айтқан? Халықтың саған берген оценкасы бар, бағасы бар, сенің өзіңе беретін бағаң бар, сосын екеуі бөлшек сан дейді ғой. Халықтың берген бағасын өзің беретін бағаңа бөл, сол кезде сенің шынайы бағаң шығады деген сияқты. Бұған не дейсіздер? Талстойдың кім еді? Талстойдың кім еді? Бір нөлге, бірге нөлге бөлінген. Мысалы, халықтың маған берген бағасы айталық, білмеймін, 10 болу мүмкін. Мен өзіме беретін бағамда 10 болса, самооценка 1 шығады деген сияқты. Мен жаңағы мен өзім немен инструментіне қатысты айтайын. Мысалы, мен адамдар өшіп тұрсам ғой, не үшін? Мен ойладым кейде, мен сол проблемадан қашып отқан жоқпын ба деген сияқты. Яғни шешімнен не істеу деген сияқты. И кейіннен өткенде жаңа Қайрат Жолбаймен кездескен кезде ана сөз ұнады да, мысалы сен жасың келген сайын сен бір жерде жаңа күнә жіберетін жерлер, жаңағыдай бір жаман әрекет жасайтын жерлерден сознательно қашудың өзі негізі дұрыс нәрсе екен, негізі дін тұрғыдан ша. Саналық. Саналық,
Яғни мысалы мен біліп тұрым, ана адамдар мен істеген сайын менің әрекеттерім өзгеріп кетіп жатыр да. Самооценкам түскен сайын мен өзіме тиесілі емес басқа нәрселер істеп кете бастаймын да. Ананы дәлелдеу үшін, ананы көзден істеу үшін. И ол маған жұмысыма бәрін әсер етіп жатыр, көңіл күйіме. Вот осы жағынан кішкене деп отқаным мысалы. Жоқ, мен мысалы тупқа бармай қой, мешіттен шықпай қой сияқты ғой. Мен жоқ, мысалы ретінде деп отырмын. Мерек мысалы бұл несін есімде маған қатты ұнады. Мен мысалы үшін бірақ скрывать еткен айта алмадым. Өйткені взаим отношение болатын адамдар по-любому скрывать етсем де біртүрлі. Бірақ мен ондай мүмкіндік болмады да, мысалы үшінші жақын араласатын адамдар. Сонда менде жаңа менде де жаңағы напрягать ететін нәрселер болды. Жаңағы самооценка түтіп қой, напрягать етеді. Бірақ мен не істедім, өткенде Рауан ағаммен де сол туралы ақылдасқам, мен барып сол адамдарға дұға тілей бастадым. Бірақ бәрінің жағдайлары жақсы болған жоқ, әнерсі дұға тілегендерім. Но бірақ там уақыт ала берді деген. Уақыт ала берді деген. Но прям бірақ жеңілдедім мен барып. Оларға дұға айтасың, әдемі ғой, күшті ғой. Ал не сезе қалай болды? Жаман жеңілдедім. Мен бір мысал айтайыншы, жаңа неге салыстыруға қатысты енді. Бұл самооценканың төмендігі сол салыстырудан шығып кетіп жатқан сияқты ғой. Енді біз кәдімгі өзіміздің үй тұрып жатырмыз. 2012 жылы болып жаңа жоқ, бір сол 2000 ұмытып қалдым қай жыл екен. Сол жылдар болған жағдай ғой. Сосын андай үйленіп алғанбыз, бәрі жақсы, ешқандай не жоқ. Салыстыратын ештеңе жоқ, сәйкесінше проблема жоқ қой. Автоматты түрде бәрі жасырылып тұр да, инстаграмда жасырылған сияқты. Сөйтіп не керек, бір күн бір қонаққа бардық. Яғни қонаққа барған кезде ана үй енді керемет, зәулім сарай салып тастаған ғой, жерде адамдар. Біраз адам кірген кезде жақтары түсіп қалды ана үйді көріп әсені. Бір кісілер болды ішінде, ұстаздар енді басу айтуға тырысты да, мына жердегі үй осындай болатын болса жұмақта үй не болады, енді соны аңсаңдар деген сияқты. Бірақ ол өтпеді да? Өтпеді ол, ана жерде жүрекке кіріп кетті ана үй. Сосын енді бізде мен ананы сол кезде проблеманы терең ойлаған жоқпыз. Үйге қайтқан кезде әйел адамдар нәзіктеу ғой, көбірек кірген сияқты ма деп ойладым да. Сосын біз кетіп бара жатқан кезде сол үйдің егесі андай бір өтініш айтты, үйдің егесі емес, сол бір кісі бір пакет берді, мынаны осындай мекен жайға апара саласыздар ма деп ше. И біз ойда ештеңке жоқ, жақсы нәрсе. Иә, біз оны апардық, мекен жайға бардым, мекен жайды көрдім мен қандай екенін. Андай ағаш ағаш сықырлаған, сол екінші қабатқа көтерілдік, сосын ол кісілер де қойған жоқ, жаңағы қуыс үйден құр шықпа деп кіріп ауыз тигізді. Ана үйде кірдік бәрін, сосын бір күнде біз шыққан кезде бірнеше сағатта екі картинаны алдық қой біз. Үйге баланспен қайттық та былай шыққан кезінде. Үйге келген кезінде мысалы үйдегі кісі маған ештеңке деген жоқ та. Біздің үйге келіп ана үймен салыстырып, мынау не деген жоқ та, түсіндіре алдым ба? Кейін бірнеше ай жыл өткеннен кейін мен білдім, анықтадым. Ана пакет маған ғана берілмеген екен да, сол жердегі келген отбасылардың басым көпшілігіне берген екен да. Сонда мен ойладым, ана кісінің істеген ісі ғой. Бізге ананы беру арқылы ана балансты реттеп қойды да, салыстыру. Негізі исанда ереже бар білесіз иә? Салыстыру, соны айтайын деп отырмын да. Салыстыратын болсаң, енді адам өзін салыстырмай жүре алмайды. Салыстыратын болсаң, екі сипатта өзіңнен жоғарылармен салыстырасың. Айтасың ба? Исанда ереже сондай. Сен егер бай үйге барсаң, үйге қайтатын кезде сен төмен үйге бару керек міндетті түрде. Не үшін? Өзің салыстыратын болсаң, солай. Екі затта өзіңнен жоғары тұрғандармен салыстырасың. Ол неге қатысты? Білімге қатысты. Мысалы білімге қатысты өзімен төменге қарап мен білімде екенмін ғой демеймін, жоғарыға қарап маған әлі оқу керек екен ғой деген сияқты. Екіншісі иман, иә? Тақуалық. Иманға, тақуалыққа қатысты мен жоғарыдағылармен салыстырамын өзімді. Жарасасыз олармен. Жаратылысыма қатысты, дүниеге қатысты деген кезде өзімен төменгілермен салыстырамын да. А қараңызшы, қара қайтадан айтамын. Сен жақсы қонаққа бардың, бір жаққа бардың. Бардың. Сенің уже самооценка түседі, хочешь не хочешь. Бұл қара, бұл есесіне. Ислам адамның фытраты дейді ғой, табиғатына қарсы шықпайды. Беріп қойған ғой ондай нәрсе. Жоқ, ол қарсы шықпайды. Біздің жаратылысымыз ғой. Жаратылысымыз бар, қарсы шықпайды. Мен айттым, осы уақыттан өткенде мен бір жыл айттым, мен қазір исламмен етене араласып жүргеніме 21 жыл болып тұр. 21 жыл ма? 21 ғой, 21 жыл болыпты. Мен осы уақытқа дейін егер де ислам адамның табиғатына немесе ғылымға қарсы бір нәрсе болса, мен исламнан спокойно шығып кететін, мен жүрегім ауырмайтын етті мен оныншы. Мен анда құр сенімділік жоқ менде ше. Осы уақытқа дейін көрген нәрсем, исламдағы ереже бұл ешқандай адамның табиғатына қарсы емес. Табиғатына. Екіншіден, вообще ғылыми заңдық табиғатының заңдылығына қайшы емес ешқандай ережесі. Соған байланысты мен жаңағыдай анау бір енді бұл ілім халиф әдепке байланысты. Үлкен жаққа барған кезде, қонаққа барған кезде өзінен төмен адамға да кіру керек дейді да. Қайтатын кезде. Бұл кәдімгідей ислам мәдениетінде бар нәрсе бұл. Кәдімгідей бар нәрсе. Конечно, мәдениетінде бар нәрсе. Біз оны кішкене білмей қаламыз. Біз үшін намазға оразаған ислам болып тұр ғой негізі. Жайнамазбен шектелген сияқты мысалы. Мен мынандай болуы мүмкін ғой, дене бітімге қатысты ше, мысалы сымбатты бір жігітті көресің, мен анау сияқты емеспін, немесе біреу бой ұзынға, бойшаңға қарайсың да, сол уақытта өзінен кейін көзімнің, аяғымның, қолымның барына шүкір деп ше. Маған керемет инсайт айтып отыр, потому что мен сондай көрсем сол нәрсені, мен мойындаймын да, бірақ қатты көңіл түспейді екен. Мен мойындаймын да, енді маған осыған берілген шығар деп ше. Таразыны реттеп қой. Бір таразы реттеп. Жоқ, бұл жердегі жақсы нәрсе андай бір адекватты қарай алу керек қой негізі ше.
Адекватты қария деген сөз қандай да, мысалы үшін, білейін, окей, көрдің, бірақ олай әдемі денеге болуға, жақсы шабыттануға да болады ғой, болмайды деген мәселе, бірақ қызғанбай да. Я мен бұл маған қатты көмектеседі, мысалы, бір рет мәке сұрадым мен осы жылдың басында. Мысалы, бизнес кәсіпкерлердің жа, бизнес клуб бар ғой. Ан жердегілердің бәрін қаражаты бар, ақшасы бар адамдар. И сен сол жерде жүрсің, жа, мен қателеспесем, жалғыз жалдамалы адаммын, аналардың сияқты ақшасы жоқ. Сен неге өзің тұрдыңыз ма, сонда қалай тұрдыңыз? Есің жоқсың? Не тұрдың? Көкпарға барған кезде. Сен неге өзіңді аламен салыстырып, андай самоценкің түсіп кетпейді? Қалай дегенсіз ма, ке? Жана, сен қалай отыра бересің? Жоқ, менде андай болды ғой. Сол кезде басқалары қарау сол момент болып жүрді сол кезде ше. И сөйтіп таң қалатында, и менде ойнайтын көңіл күйім соған сәйкес ше. Ескендір мырза айтамын, сіз үнемі кәсіпкерлердің қасында жүресіз деймін да. Сіз қалай сол кезде үнемі бір бизнес ашып кетемін деген не ой болмайды сізде деймін да, мысалы, қалай сол көңіл күйіңізге әсер етпейді деймін да, аша. Кен, қараш, неге феномен нәрсе, екі адам кетіп баратыр, қолаң қараш, қандай әңгіме айтылып жатыр. Мында әңгіме қандай вероятность бар, басқа машинада мында әңгіме айтылады. Қараш, теңге қандай? Идея. Мен сенім көп ортада айтылады. Сөйтіп, мен сөйтіп сұрадым да, не көмектесіп жүр деймін да, сөйтіп көңіл күйіңіздің сөйтіп секірмеу үшін деймін да, мен соны үйренгім келеді деймін да, мысалы. Өйткені мен вроде кәсіпкермін, тауып жатырмын, бірақ аналарды көрген кезде ана жаққа қарай не істеп кетемін деген сияқты, мысалы, менде кейде өзімді бір сорлы сезініп кететін кездер болады дедім да, мысалы. Жоқ, табыста ол андай бітпейтін жарыс қой, қазір үнемі сенен көп табатын біреу табылады да. Сол ойға келді де кенші. Сосын не деп жауап бердіңіз Ескендір мырза? Жоқ, мен ойлаймын да, сол не көп салыстыру көмектесетін сияқты ол жерде. А жаңағындай ма? Иә. Мысалы, маныңкі не білімге қатысты, мен мысалы білмеймін. Мен Құдайға шүкір қаншама университет, мен өткенде бір есеп көргенмін, аяқтағаным бар, аяқтамағаным бар, жалпы 6 университет оқыдым да, Алматыдағы не деген. Не деді? Блиновский қосса, Блиновский несін қосыңшы неге? Атырбүгін қосыңшы, иә? Оқыдым да. Блиновский 10 университет оқыдым деген бар, а? Бірақ мен мысалы, ол мен сенемін. Одновременно. Мен сенемін, үміттенемін. Ол менің жаңа таңдайсыма ма әкемет деп ше. Түсіндір алдың ба? Неге өйткені мен білім тақырыбына көп кісілерім бар да, салыстырамын да, аналарға салыстырамын да. Ары қарай әрекет етуге, ары қарай құштарлық сөндірмеуге күш аласың да анадан. Әйтпесе, мысалы, мен ана ойлашы, мен араласатын ортаңда ең ақылдысы сен болсаң. Біттің ғой, жер дамымайсың ары қарай да. Ол да ол не ғой, кстати, самооценканың несі ғой, бір басқынған тұр ғой, яғни негізі мысалы үшін ол мен өзімді бар өте бұл жағынан қатты бір қарашы, негізі бұл кәдімгі мен бір таныс психологым бар ғой айтқанда алғашқы маусымда Қуаныш мырза дейді, сізден бәрі келеді дейді маған клиенттер ше. Сосын өздерінің мысалы үшін сауда жасай алмайды дейді өздері. Кеп психологқа келеді дейді, мен қуып жібердім дейді, айналайын сенің проблемаң сатуды үйренсеңші енді, при чем тут психология деп ше, сен де бүкіл нәрсені психологияны көре бермейсіңші дейді ғой. Сол сияқты біз бүкіл әңгімені психологияға бұра беруге де болмайды да, шынымен де бұл жерде мысалы үшін кәдімгі негізі механизмдер бар. Қайтадан механизм бар. Жалпы мен осы уақытқа дейін там американецтерге риза болатын нәрсем, американецтер кәдімгі біздің қараңызшы, біз қазақтар қандай, мен байқаймын мен, қазақтар любой тема руханияға тартып жүретін болды, келсін келмесін. Келсін келмесін. Оң жамбасқа келді. Иә, тақырып сол Алла тағалаға келсін келмесін соған бұрады, мысалы үшін түзгеп болып кетсе сол бұйырды деген әңгіме мен басталады ол тема. Тағдырдан жазған осы екен деп. Иә, тағдырдан жазған осы екен деп, мысалы үшін там финансовый неграмотный болса болып кетсе де қайырса, жақсы нәрсе, жаман нәрсе емес. Может, ұлт ретінде аман қалуымызға қажетті нәрсе шығар, керегін проблема жоқ. Окей, өткен бізге қатты геноцид болған, в принципе, геноцид попыткалар болды деп айтсақ болған шығар. Сол Құдай құтқарған шығар, окей, оны айта алмаймыз. Бірақ батыстағы нәрселер, мысалы бір историяны айтайық, бір оқиғаны алайық. Батыстағылық соны какой-то ғылыми тұрғыдан такой достаточно қолданбалы бір механизмде жаттығулар арқылы шешеді соны ше. Біздікілер Құдайға қатып қалсақ, олар наоборот мына темаға істейді. Бізге енді баланс ретінде кез келген нәрсенің құралы бар екенін ұмытпау керек та, жаңағы психолог деп иә, жақсы барыңыздар. Мен таныс психологым қуанады постоянно, но бірақ бәрі соны алып келе беру қажет жоқ та. Мысалы үшін самоконтроль. Самоконтроль деп жаңағы сама деп самооценкаға байланысты. Шынымен де Хазірет Алидің жақсы сөзі бар. Мен сен көп айтқан жоқпын ба дін? Әдемі. Хазірет Алидің сөзі бар. Алла тағаланың алдына құзырына мақшарға барып есеп берместен бұрын өз өзің есеп бер деген ше. Потому что дайындал деген сөз ғой енді. Абай айтады иә, күніге бір рет, айына бір рет дейді. Бірақ мысалы қара сөз. Иә, мысалы үшін бірақ сіздің жаңағы Гарвардыңызды қарап отырсақ міне, пожалуйста. Соның құралы. Құрал. Сондықтан мен ойлаймын, шынымен де ол адамдар қайдан алды? Ол адамдар ережені қайдан алды? Бізде кейде я Алла, я құрал болып кетеді да, кейде бүйтіп қарасаң альтернатива қойып жібереміз, я дұға, я там әрекет деген сияқты ше. Ал былай қарап отырсаң, негізі мысалы үшін соқыр ішекті бір хирург жасап отырса, Алла тағаланың қойған ережелеріне бар ғой, капиллярдағы күштің тағы давлениесі там эластичности бар, ол Құдайдың қойған ережелеріне сәйкес қана операция жасалады ғой, Құдайдың ережесін тыс операция жасалмайды ғой. Сол сияқты кімдер жеме жең деген кезде Алла жын мен шайтандарды мені танысын және
құлшылық етсін деп жараттым дегенде, әкімдерді мына батыстағы құралдар шын мәнінде Алла Тағаланың ережесін тануға көбірек әрекет жасайтын сияқты бізге қарағанда. Бізге де кейбір тақырыпта жыл жауап болсамыз, самооценка деген сияқты сол, мен ойлаймын, жақсы тақырып мына сияқты деп ойлаймын, жақсы нәрсе. Самооценка деген нәрсе өте маңызды нәрсе, основа-основ. Енді бұл жерде бір ТТБ-да ол шешілмей жатыр. Екіншісі, самооценканың төмен болса да, жоғары болса да, оны корректировка көрсетіп, настройка жасауға болады. Үшіншісі, самооценка мен оны жөндеудің жасаудың құралдары бар. Құралдары бар. И самооценка в целом самооценка дейді ғой. Оценка, self-esteem деген ағылшынша, self-құрмет, esteem деген құрмет қой негізі. Self-құрмет. Енді өзіңе сенімділік деп айтамыз. Сенімділік действительно бұл иман. Сенімділік иман сияқты, өзіңнің неңе сену сияқты. Иманның любой нәрсенің шарты, любой нәрсенің басы. Сондықтан да белгілі бір нәрсе сенімі жүрсек, ол туралы өзіміздің ішкі потенциалымызды анықтап білу керек. Бірақ шынымен де ескен өзіміз айтпақшы, жаңағы құралдарды осы қолдану керек. И бірақ орыс тілін қайтадан қайталағым келеді. Орыс тілі елдер түсінбей қалмасын. Орыс тілі біз ұлы тіл, ұлы не дегеннен мен қарсымын. Орыс тілі бұл тілдердің бірі. Оңдағы жеті тілдің бірі. Ол деңгейде француз тілі бар, араб тілі бар, испан тілі бар, ағылшын тілі бар, ол жағынан не жоқ, проблема жоқ. Бірақ орыс тілі егер де сіздің сыртқы андай қалай деп айтсақ болады, сыртқы комфортыңызға әсер ететін маңыз нәрсе болатын болса, онда оны не қылу керек та, оны жөндеп алу керек. Даже элементарно намаз оқыған кезде дәрет қысып тұрса, ол мәкрүх та. Дәретті барып жаңарту керек. То есть қарап отырсаң, сыртқы фактор ішкі нәрсеңе әсер ететін болса, оны жөндеу керек. Жұма намазға барған кезде аяқ киім артқа аяқ киімді алдыға қойып қойған жөн, егер сені оған отвлекать ететін болсаң ба екен. Шарты алдыға қойып қойшы, сен оны уайымдама ол нәрсе. То есть сыртқы факторлар ішкі факторға әсер ететін болса, оны ислам айтады, жөндеу дейді оны. Элементарно жұма намазға барған кезде аузыңа пияз жемей бар дейді. То есть өйткені сыртқы нәрсеге әсер етеді. Сондықтан да менің ойымша, сыртта сен әсер ететін болса, жаңағы жүрегің, походкаң әсер ететін болса, орыс тілін үйрене салған жақсы. Ол үш ай қиналды, чем 30 жыл қиналғаннан гөрі. 30 жыл қазақ тілін неғаннан гөрі. Қазақ тілі дегеннен гөрі. Үш ай орысша үйрене. 4 аптада жетіп қалады ғой. 30 жыл самооценкаң түсіріп. Түйіннен де ғой, жаңа енді самооценка деп отыр ғой орыс тілінде. Сен өміріңде мүмкін кедергі қылып жүрген, төмендігіне байланысты немесе жоғарылығына байланысты өмірді. Ол да кедергі. Қиындатып жүрген сол бір самооценканы қарапайым құралдармен шешіп алуға болады деп отырсың. Иә. Шешілуі де керек сол. Кстати, бар ғой, самооценка жаңа айтып отырсыз. Төмен мен бар ғой, көп адам қазір енді қараңыз, мен өзім қазір тұрып лицейлеріндегі оқыған адамдар, мен колледждегі оқыған адамдар, мен тиісінше болашақта оқыған адамдармен көп араластым, по крайней мере. Араластым. И мен қараймын, бұлардың бәрі бірдей жетістікке жеткен жоқ. Бәрі бірдей жетістікке жеткен жоқ. Жетістікке не ол жетістік? Абсолютті тұрғыда емес. Оның потенциалымен салыстырсақ. Ол, например, кейбір адамдар бар, действительно там бір банктің басқарушысынан бір министр болуынан мықты кәсіпкер болған потенциал бар еді, қазір қарайсың, как ну қатардағы адам да, бірақ оның қатардағы қалғанын сырттан қараса нормально, мысалы үшін айтады 500-600 айлық алуы мүмкін, бірақ оның мен білемін ғой, оның өткенін білемін, несін білемін, потенциалымен қарасаң ол түк емес те, негізі потенциалымен қарасаң. Енді осы жерде қараңызшы, потенциал ана не сияқты, ол сіздің оған беріп отырған сыртқы бір бағаңыз ғой. Оның өзінің бағасы төмен болып тұрса, жаңағыдай вот Толстойдың әңгімесі жоқ, мен бұл наоборот та жерде наоборот наоборот Толстойдың әңгімесі, бұл адам слишком не да өзіне баға беріп қойған, керісінше дұрыс болды. Мен болашақты бітіріп келген адамдардың бәрі, қараңызшы, болашақ бітіріп келген адам стандарт негізі не етеді, процент төмен білесіз ба, қаншадан бітіріп келді, қаншадан қазір егер шығып жатқан болып санайтын болсақ, и біздің тура сол лицейдегі адамдар мен де колледждегі адамдарды қарайтын болсақ, олар вопрос бар. Көбісінде мен бәрі емес, бәріне бірге жақпаймын, көбісінде шетелде оқып келген болсын, басқа болған болса, кейбір адамдарда бар двойной удар бар, кейбіреуінде біздің лицейлерде оқыған еще не болашақта оқыған ше, самооценка деген кетіп қалғанда ма кеш мына жерден ше, бірақ білмеймін анау 300 мыңға тұрмайды жұмысы, енді ішін санамайсың ғой, сыртын санайсың ғой жаңағы еңбегін ше, бірақ сөйлесіп қалсаң 600 мыңға ойланамын деуі мүмкін да, сондай да, то есть а оның мақсатыда ешкім алмайды тиісінше оның жұмысқа. Мен жұмыссыз жүр. И мен білемін, 15 жыл жұмыссыз жүрген адамдарды білемін, білесіз бе, сізге өтек маған үшін. 15 жыл жұмыссыз жүрген адамдар бар екен. Бірақ басы кетіп қалған ұшып ше. Сондықтан самооценканың ифрат тефрит дегендей, мынау да авария, мынау да авария болып тұр ғой. Осыған бір өзім түйінімді қоссам болады ма? Мен былай не қылдым, енді белгілі бір балиғат жасына келгенге дейін Алламен қарым қатынас құрып үлгергенге дейін бәрібір біз сырттағы адамдардың қарым қатынасына тәуелдіміз ғой. Сол қарым қатынастың жаңағы өзіме деген бағаның жерде жатпауына әсер ететін ата ана сияқты, оның аспанда асқақта кетпеуіне әсер ететін ментор сияқты да. Енді осы екі адам болса өміріңде шамамен кеп қаласың ғой реткеше. Менің ойым осы. Мәкен Иіс ғалым ретінде айттың ол кісі, сіз енді бір дана ретінде, бір аналитик ретінде, практик ретінде аналитик деп айтамын сізге,
Бул кыс сыякта рефлексия жасаган адам жок барбы? Ия. Аналитик. Шилей деп басың. Мына бадам да кажа ке. Кажа ке. Аралыз мен адекват мен болуп турмун бу жерде получается. Мына халым, мына аналит, нет, аналитик, мына кажа ке. Эң халыкка жакын. Халыкка жакын деп тур. Энди багана сөзүмүздө так бир аз нерсе айтылды го. Мисалы менин самооценкама асир эткен нерселердин баары бул табысым мөндөттөр асир этти, көлүгүм, мисалы туруп аткан үйүм, мисалы. И мен өзүмө багана сыякты менин көңүл күйүмдү, самооценкамды көтөрөтүн нерселердин тизими бар, и сүрөтүн нерселердин тизими бар да. Мен просто көтөрөтүндөрдү көбөйтөм, сүрөтүндөрдү азайтам болду өмүрүмдөчү. Жай-жайданчы. Бул бирден болмайт, вот. Кажы ретинде. Менин самооценкам мурдан бар го, ана. Урхан деп айтып бар го. Иш кандай ана бир болду. Күнәл идея кимейтін деп қойғанша анаш. Қажеке, айтыңыз. Жоқ, мен қазір ойланып отырмын да, артқа қайтып отырмын да. Исламға дейінгі периодыңызда ма? Жоқ, енді бір осыдан 3-4 жыл бұрынғы. Сол кезде самооценка керек та негізі. Самооценканы берген кезде маған қатты әсер еткен Қуаныш мырза да, менеджер. Өйткені Қуаныш мырзаның бір сөзі бар, құлан дейді да маған. Сен мынау жасап жатқан нәрсеңді қазір ешкім жасап жатқан жоқ дейді да маған. Немесе қазір сен жасамасаң басқа біреу осы ақшаны алып барып басқа жаққа қадайды дейді да. То есть Қуаныш мырза сол кезде қатты бір андай қалай деп айтсам болады, мотивациямды, сенім өзіме деген сенімділікті қалыптастыра берген адамдар да. Сол үшін жаңағы сізге келсем да, ментор деген сөзге ше. Кей кезде деймін да, өзің сеніміңе қарағанда Қуаныш мырзаның саған деген сенімі қатты сияқты. иә сондай болып тұрады. Өзіңе сенбей тұрасың да, бірақ Қуаныш мырзаның сенімі одан мынандай болып тұрады. Сол қатты өсіреді негізі. Ондай мықты қабілет жоқ, бірақ мен ішіме сенемін, бірақ бәке. Мен андай өтірік сенбейсің. Сезіліп тұрады ғой сол. Сол ақша үшін жұмыс істеп кетесің де кейде ше. Жоқ, қараңыз, мен ана нәрсені айтқым келеді да, иә, руханият табар, бәрі бар. Мысалы, маған элементарный мысал берші просто. Элементарный мысал. Мен әлемдегі любой адамға мен инстаграм жаза аламын да. Мен скорее всего вероятность 80% жауап аламын еще. Любой адам, мен мысалы. Галочкам бар дейсің ғой. Өйткені галочкама сенемін да мен. Қара, әуелі Алла, окей, бірақ нерден де Алла база жоқ, бірақ атрибуты бар ғой, түсініңіз ба? Мысалы үшін мен, мысал айтайын, құдай қаласа біз жазда Түркияға сапар жасайын деп отырмыз. И Моторад Түркия деген үлкен группа бар, 3000 адам мотоциклистер, Түркияда мықты белді адамдар. Мен Қазақстанда тұрып сол группаға қосылдым, почему? Потому что инстаграмнан жаздым, мен галочкамды көрді. Америкада мен бір жаққа шығатын кезде мен галочкамды көрсетемін, түсініңіз ба? То есть қолданам, бұл мен ақыры өзімізге айта берейін. То есть даже элементарный галочканың өзі әсер етеді. Мен қаншама адамға мен сөйлесімі әсер етті ол, например. Сондықтан біз оны бірде жауап береді, сол кезде. Жауап атақты болса да. 80%, 90% мен айтып отырмын, мен қазір жазып жауап бере алмайтын адам саны аз да. Енді кімдерге мысалы үшін Роналдо, Салахтар жауап беруі мүмкін, потому что өздерінде галочка бар, во-первых, во-вторых, еще басқаларда. Ал бірақ брендтер бар ғой. 100% жауап береді ғой, мен сол бренд қазір мен айфонға көшемін. Ол жерде плюс еще инстаграм алгоритмі да сізді көрсетеді ғой ояқта. Бірінші көрсетеді. Мысалы мен жазсам инстаграм алгоритмі мені көрсетпеуі мүмкін. Дұрыс қой, иә? Мен бұны былай түсініп отырмын да, өмірде де тура сондай алгоритмдер бар. Сен тиісті атрибуттар жинасаң, сен де жаңағыдай өседі. Иә, мысалы абай айтады ғой, жаңағы бізде айтады да, кейбір адамдар айтады ше, қазір адамдардың дүниесіне қарап қабылдайды деген бір әңгіме айтуы мүмкін да, жаңағы адамдардың жүрегіне қарамайды, несіне қарайды деп. Айтамын да, айналайын-ау, бұл ережені сен жыламай, бұл ережені қолдансай сен. Сен лучше әдемі киіммен бар да, лучше барып бірінші зато рахат қолдан жол ашады ғой. Сондықтан да біз ойлаймын, бұл атрибуттарды, бұл өмірдің ережелерін, бұл өмірді мен наталып башылы ойын деп аламын да, емтихан дейді ғой енді. Сынақ. Емтихан ғой енді, сынақ қой енді. Бірақ сынақтан да бөлек, мысалы үшін негізі сынақтың ішінде какой-то бір жарыстар болып жатады ғой, мысалы үшін жарысы сынақ. Сондай атрибуттардың бірі жеке бренд. Мысалы? Айтыңызшы, біз Қуаныш мырзаның жеке брендін, мысалы да, кейбір жерде ақша көмектеспейтін жерде қолданамыз да. Мысалы бір кісілерге кіре алмай жатсаң, связьдар арқылы шығып, соның арқасында мысалы да. Жоқ, рассрочка ма екен элементарно? Рассрочка, мысалы банкпен барып шеше алмай қалған кезде мысалы. И сол кезде түсіндік те, жеке бренд мысалы, шынымен біреулер қашады ғой. Ал наоборот, көп бір жерде сен ақшамен шеше алмайтын жерде вопростар шешіп беріп жатыр да. Ақша ең қарапайым мәселені шешеді ғой. Иә, ол так что ақша бәрі жет деген. Ақша ең қарапайым мәселені шешеді ғой. Иә. Ғалымдар деп айтамын. Жоқ, мысалы Edu доменді алған кезде. Турасы ғой, мысалы жеке брендпен алып шықтық қой біз. Мысалы ойлаңыз, Edu домен ол тек білім беру мекемелерінің лицензиясы бар мекемелер да. Бізде лицензия жоқ, бірақ Edu домен бар да. Жеке брендтен себебімен алып шықтық қой. Мырзалар, мощный эфир болды. Болды ма әне? Маған қатты өтті. Қалай монтаж жасайтын белгісіз, конечно, олардың, бірақ вау, мощный болды. Ал мырзалар, керемет болды, маған қатты ұнады. Рахмет осылай білімдеріңізді бүгін бір ерекше ашылдыңыздар. Ескендір мырза, сізге жүргізуші болған рахмет.
модератор өте керемет болдыңыз. Позер ұқсап қолында қачкен алып. Өзін бір элегант әдемі сезініп отыр. Мен ойлаймын, бүгінгі эфир шынымен біздің көрермендерге өте пайдалы болды. Бірақ міндетті түрде өтініш, құрметті біздің көрермендеріміз, біздің сүйікті көрермендеріміз. Мынау бізді қарап отырған, коммент жазып отырған, лайк басып отырған адамдардың тек 40% ғана біздің каналға жазылған екен. Қалғандар қайда? Сондықтан сіздерге бізге деген алғысыңыз ретінде өтініш. Міндетті түрде жазылыңыздар, тіркеліңіздер каналға, комментарийлер жазыңыздар, аямаңыздар. Қуаныш мырза айтпақшы болды, тегін ғой. Келесі бағдарламада жүзгенше, сау болыңыздар.